Осы дүниеге әкелгені үшін алғыс айтамын. Мен мамама алғыс айтамын, мені өмірге әкелген үшін. Ал әкеме маған көп керекті заттарды алып берген үшін рахмет айтамын. Мен әкем мен анама алғыс айтамын, мені тәрбиелегені үшін және барлық айтқанымды алып беріп, мені ешкімнен кем отырмаған үшін. Әкем мен анама мың алғыс, өйткені мені өмірге әкелгені үшін, қиындықта тастамаған үшін, асыраған үшін, тәрбиелеген үшін көп көп рахмет. Ата аналарыма мың алғыс, себебі олар мені асырап, маған ұнайтын заттарымызды алып беріп, бізді өсірген үшін мың алғыс тілеймін. Ата анама мың алғыс, мені өсіргені үшін, тәрбиелегендері үшін. Мен өз ата аналарыма мың алғыс айтамын, өйткені олар мені бұл дүниеге әкелген. Оқушылардың ата аналарына мың алғыс.